Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен японский панкейк дайындаймыз. Өте дәмді әрі үлпілдек болып шығады. Видеоны соңына дейін қарамас бұрын арнама жазылып лайк басып кетіңіздер. Ең алдымен 2 жұмыртқаның саруызына құмшекер қосып араластырамыз. Үстіне пістемай қосып, тағы да араластырамыз. Барлық құрамның мөлшерін описаниеде қалдырамын. Ұнға разрыхитель қосып, осы ыдыстың ішінде араластырып аламыз. Құрғақ ингредиенттерді осы массамызға қосып араластырамыз. Төрт жұмыртқаны ағызына құмшекер қосып миксерлейміз. Біздің ағызымыз тұрған ыдыс міндетті түрде құрғақ болу қажет. Ағыз осылай 2 есе көтеріліп, аппақ болып, өз сұрпасын ұстап тұру қажет. Саруызға ағызды осылай аз мөлшерден қосып, күрекшенің көмегімен немесе қасықпен төменнен жоғарыға қарай араластырып шығамыз. Үстіне кішкене ұнды еттен өткізіп қосып, тағы да араластырып аламыз. Осындай қоюлықта үлпілдек қамыр дайын болады. Қызып тұрған құрақ табамызға қамырымыздан 2-3 қасық салып, бетін жауып пісіріп аламыз. Табамыз құрақ болу қажет, ешқандай май жақпаймыз және панкейкті ең төменгі отта пісіреміз. Бірнеше минуттан соң тағы да бетіне 1 қасықтан қамырды құйып, тағы да бетін жауып пісіріп аламыз. Енді панкейкті екінші жағына аударып, тағы да пісіреміз. Осымен японский панкейк дайын болды. Өте жұмсақ әрі үлпілдек дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видеомды лайк басып, арнама жазылып кетіңіздер. Әлде көп рецепттер болады, сіздермен болған Нұрсұлу. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет.